Сәлем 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 достар. Бүгін біз Крафтсман ойнайтын боламыз. Және мен мынандай бір мен деген саяхатқа шығып едім, осы жерде жол таба алмай жүрмін. Мына жерден қалай шығуға болады екен? Мен деген шыға алмай жүрмін, Жақсы болды, мына жерде тамақ бар. Бірақ деген маған тамақты пісіретін бірдеңке керек. Мен деген пісірілмеген жемейтін шығар. Бірақ тамақ жинап алайын. Мен уже бір суымды ішіп тастадым. Енді менде екі ақ қана су қалды. Енді не істейді екенімді білмеймін. Мүмкін ана жақпен келетін шығармын. Өзі мен деген әйтсе адасып кеттім. Не істейді екенімді де білмеймін. Жақсы, ары қарай жүре беремін ба? Бермеу керек қой маған. Не істеймін? Тамақ. Қарным ашып кетті кішкене. Бірақ деген әлі жемеймін. Міне, мінекей. О, слайм. Мә. Слаймдарды жойдым. Сіздер білетін шығарсыздар, слаймдар қауіпті мобтардың бірі екен. Секретте ұстап алады да, сосын неге бірдеңке істейді. Қашан шығамын әлемнен? Шаршап кеттім. Шаршап кеттім ғой. Бәтеңкемді шешіп тастайыншы. Как-то ыңғайсыз болып бара жатыр. Міне. Мыналарды пока что осы жерге қоя тұрайын. Мынаны шешейінші вообще. Аяғым шаршап кетті. Достар, сіздер білесіздер ме мына әлемнен қалай шығу керек екен? Білсеңіздер, комментке жазып кетіңіздер. Қажындаймын, жазбай ақ қойыңыздар. Жақсы, не істеймін? Ары қарай жүре берем бе? Бірдеңке істеу керек қой маған. Мен білетін сияқтымын қайда және не істеу керек екен. Ары қарай алдымен жүре беру керек. Достар, короче, мен бірдеңке тауып алдым. Ол міне, біріншіден ағаш, ал екіншіден бір сынық постройкамен мынандай зат. Мынау не? Мынау бір крафт сияқты ғой деймін, иә? Не мынау? Мынау, мына жерде ештеңе жоқ екен. Мен ойымша мынау деген, есіме түсті мынау. Мен бір рет Гуглдан көріп едім. Осындай крафтты. Крафтманда осындай крафтты портал деген. Бұл деген обычный әлемге апаратын портал ғой. Егер плоский әлемде де болса, обычный әлемге апаратын портал деп енді зат қой мынау. Сондай зат емес пе? Мына заброшканы білмеймін. Ол үшін маған 4 маяк және бір қылыш. Осындай екен тағы да. Сынығы жарай береді екен. Сосын 4 жүн. Маған қойларды іздеу керек қой. Қойлар қайда? Әне. Бірақ маған қара шест жарамайды ғой. Жақсы, міне бірінші шөпті алдық. Енді тағы да болу керек. Қарасы жарай береді деп ойлаймын мен. Мүмкін жарамай қалатын шығар. Болмайды. Жарайды, қарасы жарап қойған шығар. Бәрі де ол жерде кез келген шерстті қолдануға болады. Интернеттен көрген. Кет, кет, кет. Міне, міне. Қалғандарын ба, олай енді. Мынаны аламыз, мынаны аламыз. Қашам, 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 қашам. Ой, мына жерде маған қой табу керек. Тағы да бір алтын бір стройка ма бірдеңе тауып алдым, бірақ ол туралы потом. Ал мен маған тағы да бір қой табу керек. Ах, мына жерде жоқ қой. Әне, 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 қашып кетпей тұрғанда алайын. Кез келген, мен интернеттен көрдім, кез келген жүнді алуға болады. Жүн жарайды екен. Мә, мә, мә. Жақсы, менде енді 2 шөп бар. Ананы верстакқа жасау керек, ал верстак үшін ағаш керек. Оңай сияқты, мына жерден шығатын сияқтымын скоро. Ура, достар, шығам мына жерден. Егер мен деген крафтты дұрыс емес істесем, ол деген қайтадан пайда болмайды екенін оқығам интернеттен. Сол үшін дұрыстап істеймін. Крафтты дұрыстап істеуге тырысам. Достар, лайк қойыңыздаршы. Дұрыс, мен деген сіздер үшін тырысып жатырмын. Тұр, мына әлемнен шығу үшін мен тырысып жатырмын. Сол үшін лайк пен подписка қойыңыздаршы. Сосын мен қарным ашты қатты. Жарайды. Мынаны жеу керек сияқты ма? Мына не үшін деймін? Жарайды. Басқа способ жоқ сияқты. Мен деген жын емес. Енді басқа жол жоқ. Бұл бірақ ештеңе кетпейді ғой. Бұл крафтсман ғой. Әйтеуір крафтсманда бірдеңке қылып жей алам. Бірақ шынайы өмірде олай істемеңіздер. Ойында да болады. Бірақ шынайы өмірде бірде сырой тамақты жемеңіздер сосын. Сырой деген ол деген ашып кеткен тамақ емес. Ол деген пісірілмеген тамақ қой. О, мына жерде бочка. Бірақ аша алмаймын ғой мынаны. Ана жақта бірдеңке тұр. Мынау сол бір магазин сияқты ғой деймін. А, бар, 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 ары бар, ары бар, ары бар. Тұра қалуым керек қой мен. Не істеймін, достар? Тұр, мыналар маған тиісейін деп жүр. Сіздер білесіздер ғой. Мен деген крафтмынды, мұнды көп ойнамаймын, Майнкрафт сияқты ойындарды. Ой, жақындамаңдар. Сылаңдар. Кетіңдер. Кет, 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 кет. Мә, мә, мә. Жылдам ананы алып алайын. Қалай алам? Опа, опа, опа. Қалай алам? Ой, слайм бесячий. Маған ананы қалай алсам болады? Айтпақшы, достар, менде кирка бар ғой. Иә, иә, осылай істеймін. Мынау деген бір бұрынғы бір магазин сияқты. Ә, қалды. Қалды. Бір алтын алып кетейін, өйткені мен ауылымда алтын. Бұл жақсы зат. А, тау слайм. Тиме маған. Ах, Достар, мынандай слаймдар әлемнен қашатын кезге болған сияқты. Әйтсе мыналар қоймайтын сияқты. Бітті тамағым. Қазір енді силаларыммен шайқасам болам. Қорғануым керек маған. Басам біт, қорғанбасам өлем. Міне, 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 жоғарыға шығып алайын. Фух, слаймдармен қазір шайқасқым кеп тұрған жоқ. Маған қандай крафт еді? Екі осында маяк, осында біреуін, осында біреуін, осында біреуін. Сосын деген кез келген шерсть, осындайын біреуін, осындайын біреуін. Енді қылышым. Мен келдім ба? Я, не портал ғой мынау. Мен келдім. Ура! Оу! Ол қайтадан келдім. Ху-ху. Ауылым, мен сендерді қатты сағындым. Ей, қалайсың? Мысығым, қалайсың? Жақсы, сау болыңыздар, достар. Лайк қойыңыздар, подписка жасаңыздар. Сіздермен бірге мен болған Абилго. Сау болыңыздар.